сіздер ма оқырмандар менің сабағыма қош келдіңіздер менің ютубта авторлық курсыма шақырамын онда YouTube-ты нөлден бастап үйреніп ютубтан табыс табаласыз. WhatsApp номер описанияда бүгінгі сабақ қазақ тілі бесінші сынып 47-ші сабақ қожаның қиялы бірінші мәтінді оқыңдар алдыңғы сабақтағы мәтіннен жанрлық ерекшеліктін анықтаңдар қожаның қиялы мен армиядан батыр атанып орден тағып келе жатырмын көпір аузында шоқ шоқ гүл бумаларын ұстаған нөпір жұрт жолымды тосып тұр солардың ішінен көзіме оттай басылып жанар ұшырай кетеді аңсап көріскен қозымен баяндай бір бірімізге құшақ жая ұмтыламыз жанар қожа мектеп директоры ахметов бастаған бір топ мұғалім қасыма келеді жарайсың қожа жігіт ақ екенсің біз сені сенің ер ержүректігіңді білмей баяғыда бекер ұрысады екенбіз ғой кешір дейді ахметов иә талқыдан талқыға сап күн көрсетпеуші едіңіздер деймін әсіресе әлгі майқанов апай майқанова маған батып келе алмай бір шетке таман ыңғайсызданып тұрады сіз неге оқшауланып тұрсыз бері келіңіз деймін ол қалтырай басып жақындай түсет кешір қожа баяғыда саған пионер лагеріне жолдама бермегенімді ұмытпаған боларсың иә ұмытқаным жоқ кешір кешір айналайын қожатай бердібек соқпақбаев бірінші сұрақтары берілген үзіндіден қожаның қандай өзіндік әлемі байқалады қожа не себепті атақты танымал тұлғаға айналғысы келеді ол батыр болуды армандағанда тек қана атын шығаруды мақсат ете ме сендердің ойларыңша оқиға қалай жалғасуы мүмкін сұрақтарға жауап беретін болсақ қожаның ерекше ешкімде жоқ қиялы білінеді бұл сабақта қожа не себепті атақты болғысы келеді себебі қожа бәріне қадірлі азамат болғысы келеді үшінші сұрақтың жауабы жоқ өзгелердің өкінгенін қалайды ол батыр болуды армандағанда атын шығаруды мақсат ете жоқ өкінгенін қалайды төртінші қожа ұйқысынан оянып кетеді яғни бұл түсі болып шығады екінші тапсырма менің атым қожа хикаятынан үзінді тыңдап сұрақтарға жауап беріңдер қожа шарбақтан не мақсатпен секірді оның ойы жүзеге астыма қожа сендердің достарың болса оған қандай кеңес берер едіңдер бірінші сұрақтың жауабы Тәр, тәуір физкультурашы екенін жанардың білгенін қалады екінші оның ойы жүзеге астыма жоқ ол шарбақтан аспай қалды үшінші қожа сендердің достарың болса не айтар едіңдер қожа өзіңнің мықтылығыңды біліммен көрсет дер едім көптік жалғау көптік жалғау дегеніміз не қазақ тілінде төрт түрлі жалғау бар көптік жалғау тәуелдік жалғау септік жалғау жіктік жалғау осы төрт жалғау көптік жалғау зат атауларына жалғанып заттың көптігін білдіретін жалғаулар көптік жалғауларына лар лер дар дер тар тер деген сөздерге үндестік заңдылығына сәйкес жалғанады яғни мысалы зат есімдерге лар лер дар дер тар тер жалғаулары жалғанатын болса онда ол көптік жалғау болып келеді екен мысалы балалар үйлер қаздар іздер кітаптар көліктер яғни бұлар көптік жалғауы жалғаулы сөздер үшінші тапсырма Оқылы мәтінін негізге алып деңгейлік тапсырманы орындаңдар бірінші деңгей мәтіннен жалқы есімдер мен жалпы есімдерге мысалдар теріп жазыңдар екінші деңгей мәтіндегі деректі зат есімдерді тауып оған көптік жалғауын жалғаңдар үшінші деңгей өз армандарыңмен бөлісіп қожаға хат жазыңдар бірінші деңгей жалқы есімдер жанар қожа баян ахметов майқанова қозы қожатай яғни бұлар жалқы есімдер бас әріппен жазылады жалпы есімдер армия батыр орден директор мұғалім гүл пионер лагер. ал енді екінші деңгейге тоқталатын болсақ ол деректі зат есімдер батырлар мұғалімдер Директорлар, жігіттер пионерлер ордендер бумалар яғни бұл жерде ларлер дардер деген көптік жалғау жалғанып тұр ал үшінші деңгей қожаға хат сәлем қожа қалың қалай мен де мектеп директоры мен мұғалімдерінің мені мақтан еткендерін қалаймын сені жақсы түсінемін мектеп мақтанышы деген орында менің мен тұрса екен деп армандаймын саған айтар кеңесім өз мықтылығыңды ақылмен көрсет сау бол қожа 4-ші тапсырма қожаның қиялын үш қадамды сұхбат стратегиясы бойынша талқылап түйінді үш сөзді анықтаңдар бұл сөздерге көптік жалғауын жалғап сөйлем құраңдар яғни 4-ші тапсырма алтынбек қожаның қиялы орынды ма меніңше орынды ал мен олай деп ойламаймын неге аслан меніңше қожа өз мұғалімдерін дұрыс құрметтемейді жоқ бірақ ол жай ғана оның қиялы ғой адамның ойына нелер келмейді дейсің иә әрине қожа жай қиялдады бірақ ешкімге жамандық ойлаған жоқ яғни біз сұхбат жүргіздік енді түйінді сөз үш сөз ол қиялдар жамандықтар мұғалімдер яғни дар тар де, дер деген көптік жалғауын жалғадық қожаның қиялдары ешкімге зиян тигізбейді адамдар бір біріне мейірімді болуы керек мұғалімдер өте білімді адамдар яғни бұл жерде біз сөйлем құрадық бесінші тапсырма жалпы және жалқы есімдерді қатыстырып менің қиял арманым тақырыбында ой толғау жазыңдар галереяны шарлау әдісімен үздік жұмысты анықтаңдар менің қиял арманым әрбір адамда қиял арман болады менің қиял армандарым өте көп мысалы отбасымен қиял ғажайып әлемде өмір сүрсек ұшатын кілемдер болса ешқандай қайғы мұң болмас екен барлық адам бақытты болып күлімсіреп жүрсек екен алтыншы тапсырма үй жұмысы жоспар құрып соның негізінде менің қиялымдағы болашақтың мектебі тақырыбында эссе жазу керек сөз сана алпыс болу қажет менің қиялымдағы болашақтың мектебі эссе жоспар бірінші кіріспе болашақтың мектебі екінші негізгі бөлім қашықтықтан оқыту үшінші қорытынды болашақтың мектептері қазіргіден мүлдем басқаша болады деп ойлаймын мүмкін болашақта сабақты мұғалімдер емес роботтар түсіндіріп білімді тек техника арқылы алатын шығармыз мүмкін балалар мектепке келмей ақ үйде отырып қашықтықтан білім алуы мүмкін білімді қазіргі кезден де мықты әрі дамыған болады деген ойдамын ғылым алға дамиды бәр мүлдем басқаша болады балалар менің сабағы ұнаса каналыма тіркеліп лайк басыңыздар ютуб даму курсыма балалар сіздерді де шақырамын сіздер де ютубта видео жүктеп табыс табаласыздар. олай болса описаниядағы номерге хабарласыңыз